Good afternoon, dear ladies and gentlemen. Қайырлы күн, ханымдар мен мырзалар. Біздің кітапта ағылшын тілі бөлімі бар екенін де сіздерге айта кетейік. Және де өзіміздің кітаптан біз бірінші текстті талқылап кетейік. Емтиханға кірген кезде бізге аз уақыт беріледі, сондықтан біз мәтінді оқымай-ақ, сұрақты оқып, жауабын табуға тырысатын боламыз. Яғни, біз бірінші сұрақты оқып қарайық. Бірінші сұрақ. Which animals do people think may be the cleverest? Which animals do people think? Деген, which animals қай жануарларды do people think? Яғни, do деген, қазіргі уақытта адамдар ойлайды, ең ақылды деп. И сразу мәтіннің алғашқы басына қарасақ, For many years, people believed that the cleverest animals after man were chimpanzees. Жаңа вариантқа қараймыз, шимпанзес деген бар, аны белгілейміз ба? Жоқ, өйткені біз мәтінде бас жағында believe it дейді, сенген тұғын. Where дейді, шимпанзес дейді, where деген болған деген сөз. Енді келеміз, біздің сұрақта не бар еді? Do people think деген жер бар еді. Адамдар ойлайды, қашан? Қазір. Енді келесі сөйлемді қарасақ, Now, however, there is proof that dolphins may be even cleverer than these big apes. Now, значит, күліктік сөз не екен? Қазір. However, қарамастан, соған қарамастан, не бар дейді? Дәлел бар дейді, то, что дельфиндар, жаңағы үлкен жануарлардан шимпанзелерге қарағанда, maybe even cleverer дейді. Яғни, шимпанзелерге қарағанда ақылдырақ. Яғни, қазіргі уақытта, қайсы екен ең ақылдысы долфин екен. Значит, не білгеніміз? Б вариантын білгеніміз. Келесі сұрақтарды біз өздеріңізге қалдырайық. Келесі кездескенше, goodbye!